Тағы да қымбатшылық. Елде жалғалатын баспананың бағасы былтырғымен салыстырғанда едәуір өскен. Жаңа тұрғын үйдегі пәтерлердің құны 10%-ға қымбаттаса, екінші нарықтағылар 4%-ға дейін көтерілді. Шілде айындағы көрсеткіш бойынша бір шаршы метрдің құны 1,5 теңгеден асады. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 9,5%-ға көп. Жалға алу бойынша ең қымбат қалалардың көшін Нұр-Сұлтан бастап тұр. Мұнда бір шаршы метрдің бағасы 3000 теңгеге жетіп жығылады. Одан кейінгі орында Алматы мен Ақтау шаһарлары бөліскен. Түркістан, Атырау мен Қарағанды да бұлардың соңынан қуып келеді. Сарапшылар қымбаттауды тұрғын үйлердің сұранысқа сай жеткілікті салынбауымен байланыстырады. Құрылыс өте баяу жүруде. Тұрғын үй құрылыстарын санын көбейту керек. Биыл жылда мысалы биыл елімізде тұрғын үй құрылыс шаршы метрін 14 миллион шаршы метр саламыз деп пландалды. Бірақ қазірдің өзінде осы Алтайдың статистикасына қарап отсақ, бір 5 миллионға жақыны ғана салынды. Демек жылдың аяғына дейін бұл план орындалмайды.